Жас скрипкашылар арасындағы байқау Абай облысы құрылғалы алғаш рет ұйымдастырылды. Екі күнге созылған өнер сайысына қаламыздағы музыка мектебінің оқушылары мен колледж студенттері, сондай-ақ скрипкашының туған жері Абай ауданының жас өнерпаздары қатысты. Классикалық өнер түрін жетік меңгеруге талпынған скрипкашылар мұндай байқау үлкен жетістіктерге жол ашады дейді. Я очень рада, что победила, поучаствовала в таком конкурсе. Облыстық байқауға қатысқаныма өте қуаныштымын. Бізде ұзақ уақыт дайындалуға мүмкіндік болмады. Біз бәрін қолға алдық. Байқау қазақтың тұңғыш кәсіби скрипкашысы Айткеш Толғанбаевқа арналған. Ол бұрынғы Семей облысы Шыңғыстау ауданы Қарауыл ауылында дүниеге келген. Музыка әлеміне дара жолын қалыптастырған талантты тұлға Евгений Бурсиловскийдің «Боз айғыр», Нұрғыш Сәтлендиевтің «Жез кегі» мен «Назғоңыр» туындыларын ерекшелікпен өңдеп, музыка әлемінде қазақ скрипкашылар мектебін қалыптастырған. Өнер сайысын өткізуге Абай облысы мәдениет тілдерді дамыту және архивсі басқармасы мұрындық болған. Мақсат Айткеш Толғанбаевтың музыкалық мұрасын дәріптеу, жастар арасында классикалық өнерге деген қызығушылықты ояту, скрипка өнерін насихаттау, жас таланттардың қатарын көбейту. Так что этот первый конкурс выявил то, что... Бұл алғашқы байқау болғандықтан қатысушылар саны да көп емес. Ең бастысы бұл аспапты меңгеруде оны ойнау да оңай емес. Сондықтан скрипкада кез келген бала ойнай алмайды. Бүгін байқауға колледждің 2-3 курс студенттері, музыкалық мектептің 3-4 сынып оқушылары қатысуда. Сондай-ақ қатысушылар арасында әкемнің туған жері Абайдан келгендер де бар. Бұл үшін қуаныштымын. Сайыс қорытындысы бойынша анықталған жеңімпаздар гала-концертте марапатталды. Екі күнге созылған байқауда бірінші орында Лилия Ақбарова жеңіп алды. Ал екінші орында Нұрай Нұржанқызы, үшінші орында Әсем Оразалина иеленді. Жүлдегерлерге арнайы алғыс хаттар және сыйлықтар табысталды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, жас скрипкашылар байқауын алдағы уақытта жыл сайын дәстүрлі түрде өткізу жоспарлануда. Шолпан Сұлтанмахмұтова, Данияр Айдарбеков, Семей телеарнасы.